Басты ақпарат арнайы жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы таң. Елдің бірқатар өңірінде бүгінде жел көтеріліп, бұрқасын соғады. Кей аймақтарда желдің жылдамдығы секундына 25 метрге дейін жетеді. Таңертеңнен тұман түсіп, көктайғақ болады. Әсіресе арқа, батыс, солтүстік және шығыс аймақтар мен оңтүстікте Қызылорда облысында күн райы осындай. Сондықтан жолға шыққандар төтенше жағдайлар қызметінің ескертуіне құлақ асып, сақтанып жүрген абзал. Бүлікке қатысты жайтқа куә болсаңыз, тергеу жұмыстарына көмектесіңіз. Полиция ардагерлері тұрғындарды осыған шақырды. Сонымен қатар, қылмысты ашуға дайек болатын заттар мен құжаттарды құқық қорғау органдарына тапсыруды сұрайды. Өйткені кешегі дүрбелеңде бүлікке бастағандарды анықтау маңызды. Ал мамандар айыпталушылардың кім екенін көпшілікке жария етуге әлі ерте дейді. Елде жапай тәртіпсіздік бойынша 500-ден астам қылмыстық іс қозғалды. Бірақ тергеу кезінде бұл көрсеткіш жоғарылауы мүмкін. Сондықтан қаңтар оқиғасы кезінде зардап шеккен азаматтар ғана тергеу жұмыстарына көмектесе алады, дейді заңгер Марат Қоғамов. Многие жители нашей страны были очевидцами. Еліміздің біраз тұрғыны болған бүлікті көрді, сондықтан куәгер ретінде тергеуге қатысудан қорықпау керек. Бәлкім кейбірі көптің назарынан тыс қалған нәрсені байқаған шығар. Зардап шексе де қылмыстық іске араласудан бас тартып жатқандарда болуы мүмкін. Фотосурет пен видеоматериал, аудио жазбалар қазір ауадай қажет. Кәсіпкерлік субъектілері тиісті құжаттарын, анықтамалары мен ревизия актерін құқық қорғау органдарына тапсыруы тиіс. Мұның бәрі уақыт ұту үшін қажет. Өйткені тергеушілер дәлел дәйек анықтаймын деп жүргенде нағыз қылмыскерлер көзден таса болуы ықтимал. Президентіміздің жарлығымен қазір оперативті следственный группа құрылды. Бас прокуратура, КНБ-ның адамдары бар, МВД-ның следственный подразделение адамдары. Солар қазір бірнеше группа бар. Солар үлкен жұмыс істеп жатыр қазір. Бұл жұмыс енді әзір олар қызмет істеп жатқан кезде айтуға құқылары жоқ. Заң бойынша. Сондықтан қазір оларға үлкен көмек халықтан. Кім нені көрді, кім қандай нені телефон көзіне түсірді, соның барлық материалдарын соларға берсе, тергеудің тез жүруіне жақсы себеп болады. Бейбіт шерудің арнасын жаппай бүлікке бұру науқаны алдын ала жоспарланғаны белгілі. Өйткені бұзақылардан құралған бірнеше топтың тыңғылықты дайындалғаны білініп қалды. Как специалист считаю, что менің ойымша қылмыскерлер жасырын желі арқылы сөз байласқан. Олай болмағанда Ішкі істер министрлігі мен Ұлттық қауіпсіздік комитеті алдын ала хабардар болар еді. Яғни бұл акцияға бір жыл бойы дайындалған болуы әбден мүмкін. Тергеу барысында жаңа қылмыскерлер анықталып жатса таңғалмаймын. Сондықтан кінәлілерді толық анықтауға екі айдың өзі аздық етеді. Осыған байланысты құқықтық негізге мән беру керек. Бірқатар секторда қордаланған мәселе көп. Кешегідей оқыс оқиға кезінде күш құрылымдарының жұмысын шұғыл түрде үйлестіре алатын жаңа нормативтік база қажет. Бұл туралы тек полиция өкілдері емес, президенттің өзі айтты. Осы бағытта мемлекет басшысы бірқатар тапсырма берді. Біз қарапайым халықтың арасынан шыққан соң халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз етуіміз керек. Алғашында күш құрылымдары осыны осыдан уақытша шығарып алды. Оңтайлы қадам жүргізе алмады. Бұл үлкен қателік және мұны еш жасырмаймыз. Мемлекеттік мекемелердің қорғалмай қалуы жүйедегі саңылауды аңғартты. Ішкі істер министрлігінің арнайы қызметтерінде қайта қарау керек. Уақыт созбалаудың еш қажеті жоқ. Тәртіпсіздік кезінде бірнеше қару-жарақ дүкені тоналды. Ұрланған қарудың бір бөлігі тексеру және құрықтау жұмыстары кезінде тәркіленді. Енді қалған арсеналды табуға жет. Сколько оружия было официально изъято? Дүкендерден қанша қару ұрланды және бүліктен кейін қанша қару тәркіленді. Осы айырмашылықты нақтылап алуымыз керек. Содан соң бір қаруды бір адам иемденді деп алсақ, бостандықта жүрген қылмыскерлердің санында шамамен білуге болады. Заңгердің айтуынша қылмыскерлердің негізгі құрамы наурыз айында белгілі болуы мүмкін. Дактилоскопиялық тіркеу тергеу жұмыстарын жеңілдетер еді. Яғни осындайда ел азаматтарының саусақ іздерінің базасы керек ақ. Бірақ жүйені енгізу белгісіз себептерге байланысты 2023 жылға қалдырылды. Мейірлан Алтынбек, Ирина Панфилова, Хабар 24. Ұлттық ұлан ел тыныштығын күзетіп тұр. Қыстың көзі қырауда сарбаздарға оңай тимесі анық. Ал қазіргідей төтенше жағдай режимінде әр басқан қадам тіптен маңызды. Осы кезде әскерилер елордадағы қоғамдық тәртіпті сақтау және қауіпсіздікті қамтамасыз ету қызметін абыроймен атқарып келеді. Олар бас шаһардағы стратегиялық маңызы бар нысандарды күзетіп тұр. Байланысты.
Бұл кешенді байланыс құрылғысы жаудың өзірі алмасатын жасырын сигналын өзіп отыруға арналған. Әсіресе жаппай бүлік кезінде таптырмас құрал. Күрделі жағдайда ұлттық ұланның жеке құрамы басқа да күш құрылымдармен бірге елімізде болған тәртіпсіздіктің алғашқы күннен бастап босаңсыған емес. Құқықтық тәртіпті орнату арқылы елдің конституциялық құрылымы мен бостандығын ер жүректілікпен қорғап келеді. 5-ші қаңтардан бастап Нұр-Сұлтан қаласында оперативті жағдай өте қиын болатын басында. Одан кейін қазіргі жағдайда қазір жеңілдеді жағдай. Нұр-Сұлтан қаласында өздеріңіз білесіздер, қазір 4-ші жағдай жарияланған. Коменданттық уақыт. Сол себепті қазір күнделікті біз осы Нұр-Сұлтан қаласындағы әкімшілік ғимаратын күзету бойынша қызмет атқарамыз. Осы 6-шы, 7-шы, 13-шы қаңтардан бастап Нұр-Сұлтан қаласының ішінде, қаланың ішінде қоғам тәртібін сақтау бойынша қызмет атқарып келеміз. Ұлттық ұлан күзетке алған маңызды нысандардың бірі Бәйтерек монументі. Жігіттер екі ауысыммен таңғы сағат 11-ден бастап, кешкі 5-ке дейін және кешкі сағат 5-тен түнгі 11-ге дейін осында жатын орын, ыстық тамақ пен биотуалет сияқты жағдайлар қарастырылған. Өтіп бара жатып өзінің ризашылығын білдіретін тұрғындар да көп дейді сарбаздар. Патрульдеу жұмыстары Есіл, Сарыарқа, Алматы және Байқоңыр аудандарында жүргізіліп жатыр. Сарбаздардан бастап офицерлерге дейін берілген бұйрық пен тапсырманы бұлжытпай орындап келеміз. Бүлік басталған кезде мұндағы ахуал еліміздің батысы мен оңтүстігіндегідей болмаған шығар бәлкім, бірақ қатер айтып келмейтінін білгендіктен әрдайым жауынгерлік әзірлікті естен шығарған жоқпыз. Осынау іске жұмылған әр әскери адам мадақталатын болады. Бәріне күрең түсті жолақ жейде табысталады. Еске сала кеткен жөн, елде болған бүлік салдарынан ұлттық ұланның 370-тен астам әскери қызметкері әртүрлі деңгейде жарақат алды. Өкінішке қарай адам шығыны да жоқ емес. Осы арқылы ұландықтар Қазақстан халқының алдында ант пен міндетке деген адалдығын көрсетті. Мейірлан Алтынбек, Ержан Қанапияұлы, Хабар 24, Елорда. Ел тыныштығын сақтауға иттер де атсалысып жүр. Кинологиялық орталықтағы төрт аяқты қызметкерлер тыныштықты күзетіп қана жүрген жоқ, талай қылмыскерді ұстап берген. Былтыр Петропавлда полицияға қолғанат болып жүрген осы қызметтік иттер 600-ге жуық қылмысты ашуға сеп болған. Тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлын тыңдайық. Сидеть. Лежать. Стоять. Ко мне. Айза атты неміс овчаркасы Евгений Сычковты ғана тыңдайды. Оның сенімді серігі жарылғыш заттарды іздеуге үйретілген қаппайт орталықтағы ең мейірімді иттердің бірі. Итті қызметке алмас бұрын оның іздеу, иіс-сезу қабілеттерін тексереміз, жүйке жүйесіне де мән береміз. Біздің талаптарға сай болса, осында қалады. Солтүстік Қазақстан облысында 47 иісшіл ит қызмет етеді. 2021 жылы олардың көмегімен 12 келі түрлі есірткі заттары табылды. Ұрлық, тонау тіпті адам өлтіру секілді ауыр қылмыстар да ашылған. Үш ай руна атты, неміс овчаркасына лақуат атты дайындықты өттім. Осы іс кесу бойынша. Және де қазіргі кезде осы жедел оперативті бөліммен бірге әртүрлі қылмыстарға шығамыз. Және де көмектесіп тұрсамыз. Кинологтар тағы бір итті қимай тұр. Злат атты неміс овчаркасы мұнда 9 жыл қызмет етіп, бүгін зейнетке шығып жатыр. Оның көмегімен 50-ден аса қылмыстың бет ашылған. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, Хабар 24. Хабарымызда шетел жаңалықтармен жалғастырсақ, Қырғызстан коронавирустың 4-ші толқынымен күресіп бастады. Кейінгі аптада елде науқастар саны күрт артқан. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметі бойынша республикада қауіп-қатердің сары, ал Бішкекте қызыл деңгей жарияланды. Мұнда сырқаттар көбейген соң жедел жәрдемнің жұмысы ауырлап, оларға қызыл жарты қоғамы көмекке келді. Қырғызстанда соңғы 3 күнде күнделікті індет жұқтыру деңгейі 30% құрады. Бұл көрсеткіш Бішкекте 4 есе жоғары. Мұнда 586 науқас тіркелген, ал Шалғайдағы Баткен облысында 5 адам ковид жұқтырған. Осы елдегі қызыл жартай қоғамы қосымша көмек ретінде жедел жәрдем көлігін шығарды. Біз 118 қызметімен бірге жұмыс істеп, көмектесіп жатырмыз. Олардың мамандары шақырған жерге барып, ПТР тестінің үлгісін алады. Қажет болса, адамды ауруханаға жатқызады. Бішкектегі жедел жәрдем қызметі мұндай қосымша көмекке дән риза. Қысқы мезгілде тыныс алу ауруларының асқынуы жағдайды одан сайын ушықтырып отыр. Осындай қарбаласта медицина қызметкерлерінің тапшылығы сезіледі. Себебі жедел жәрдем қызметінде жалақы төмен және техникалық жағынан қамтамасыз етілуі де нашар.
Тәулік бойы жұмыс істейтін бір бригада 10 мың адамға деп есептеледі. Біздің қалада 1 миллион 48 мың тұрғын есепте тұр. Сонда бізге кемінде 100 бригада керек. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметі бойынша елде 1 миллион 200 мыңнан астам адам ғана вакцина салдырған. Республикалық инфекциялық емдеу ауруханасында 165 науқастың екеуінен омикрон штамы анықталды. Ернат Мелісұлы, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Қырғызстан, Бішкек. АКШ билігі респираторлық бетперде өндіруге мықтап кірісті. Нью-Джерсидегі зауыт күніне 70 мың қорғаныш құралын жасайды. Енді бұл да жұғым болмай қалатын түрі бар. Өйткені омикронның ырық берер түрі жоқ. Сол себепті өндіріс қуатын 1,5 есеге көбейтпек. Осы аптада АКШ-тағы тәулік өсім бұрын соңды болмаған көрсеткішке жетті. Науқастарда көбейіп барады, ал ауруларды бақылау және алдын алу орталығы жай матадан тігілген бетперденің омикроннан қорғау қабілеті төмен деп хабарлады. Сол себепті елде респираторлық бетперде киюге үндеп жатыр. Европада адамның көзін жасауратпайтын пияз сұрпы бар. Технолог ғалымдар оны жасауға 24 жылын сарп етіпті. Кеткен ақша да әжептеуір. 5 миллион доллар. Жаңа пияз Ұлыбритания дүкендерінде келесі аптада пайда болады. Бұл біреулерге ұнағанмен біреулерге ұнамай тұр. Өйткені бағасы сарымсақ жуадан жоғары. Тіпті кәдімгі пияздан 3 есе қымбат. Егер пиязды көп мөлшерде тұтынатын болсам, онда ойланып көрге болар едім. Оның бәрін тазылап біткенше көзден көз қалмайды ғой. Бірақ менің бюджетім шектеулі, сондықтан үш есе көп төлеуге дайын емеспін. Бұдан жарты ғасыр бұрын бидай ғасар қалашығының орнын қазғанда шыққан қос саз домбырасы 2 жыл бұрын Ресей музейінен табылған еді. Тапқан елге белгілі археолог Әзілхан Тәжекеев. Біздің заманымыздағы 4-ші ғасырға тиесілі баба домбыра енді әлем ғалымдарының да назарын аудара бастаған. Заманда сол бидай асар қалашыға орналасқан Қызылорда облысынан тілшіміз Нұрлан Жақыпбеков сөз алады. Қос мойынды немесе қос саз домбыра – бұл әлемдегі ең көне музыкалық аспаптардың бірі. Түп нұсқасы Ресейдің шығыс мұражайының қорында сақтаулы тұр. Ал Қызылорда облыстық музейіне оның көшірмесі қойылды. Ғалымдардың айтуынша өткен ғасырдың 70-ші жылдары Хорезм экспедициясының олжасына айналған құнды жәдігер біздің заманымыздағы 4-ші ғасырмен мерзімделеді. Елімізге белгілі археолог Әзілхан Тәжекеев, ол кісі Ресей Федерациясының шығыс музейінде болып, арнайы зерттеу жұмыстарын жүргізіп, осы домбыраны қолдан, өзі қолдап жинаған болатын. Сөйтіп, үлкен жаңалық қып шығарды, бұл баба домбыра деген атқа ие үлкен құнды дүние. Бұл дүние Сыр елінде табылғандықтан, осы Сыр елінің музейінде, жалпы Қызылорда облысының айналасынан алатын облыстық музейде тұру керек деп шештік. Кезінде Монголиядан табылған шекті аспап біздің заманымыздағы 7-ші ғасырға жатқызылып, ата домбыра аталып кетсе, Сыр еліндегі қос мойынды аспаптың тарихы одан 3 ғасырда ерте екенін ескерген археологтар баба домбыра деуге толық негіз бар дейді. Және бұл туралы Әзілхан Тәжекеевтің ғылыми жарияланымына норвегиялық ғалымдарда қызығушылық білдіріп, өз зерттеулеріне қосқан. Бұл мақала жариялағаннан кейін бұл жоғарғы рейтингде журналда жарияланды. Кеше 15 декабрь күні ізіншала Израильдің, Англияның газеттері бұл жайлы жан-жақты жазып атыр. Ол мақалалардан байқайтынымыз Сантынху обасындағы лираның атасы табылды. Соның түпкі нұсқалары шығып жатыр Қазақстан территориясынан 4000 шақырым қашықтықта деген сияқты таң қалыспен қазір бұқаралық ақпарат құралдары жазып жатыр. Бұл енді бір жағынан біздің жерімізде осылы табылған осы жәдігердің Европамен байланыс болғандығын сол кезде дәлелдей түсетін тағы бір деректердің бірі деп айтуға болады. Көне қос саз домбыра Англиядағы Саттынху обалы қорымынан табылған лира аспабынан да бірнеше жүздеген жылға көне екені анықталған. Мұндай құнды жәдігерлеріміздің қатары алдағы уақытта тіпті көбеюі мүмкін. Өйткені Ресейдің ғылыми орталықтары мен мұражайларында кеңінен зерттеуді қажет ететін 700-ге жуық ағаш бұйымдардың бөлшектері бар екен. Енді алдағы уақытта біз 700 ағаш бұйымдарының фрагменті бар деп. Домбыраға кәдімгі қазіргі домбыраның шанағына ұқсаста фрагменттер болды. Енді осы зерттеулерді жалғастырып, біз әлде де басқа да музыкалық аспаптарды құрастырып шығарамыз деген ойымыз бар.
Қазақ мәдениетінің көне ошақтарының бірі, сыр еліндегі жыраулық дәстүрдің тарихы да өте терең болғанын айтулы баба домбыра дәлелдей түседі. Сондықтан бұл бағыттағы зерттеулер әлі де жалғаса бермек дейді ғалымдар. Нұрлан Жақпеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылып болсын.